Құрметті студенттер, біздің келесі дәрісіміз болмыс, онтология және метафизика. Бұл философияның өте маңызды проблемаларының бірі. Негізгі проблемалардың бірі деп айтсақ та болады, себебі бұл қалай осы философия ғылым ретінде қалыптаса бастады. Сол кезден бастап осы болмыс мәселесі философтардың айналысатын бірінші мәселелеріне айналды. Сонау антика грек кезіндерде де Милет мектебі, соның ішінде Парменид секілді ғалымдар деп айтсақ болатын шығар. Сол ойшылдар ең алғаш рет сол Парменид осы болмыс деген терминді қолданды. Жалпы сол кезден бастап арнайы Милет мектебінің барлық өкілдері онымен айналысты. Бертін келе бұл онтология, онтология, яғни онтос және логос деген болмыс туралы ілім деген ғылыми терминмен бекітілді. Содан бері осы онтология қолданылып келеді. Жалпы бұл деп отырғанымыз не мәселе, бұның терминнің ғылымға енгізілгені, оның ары қарай оборотта, яғни айналымда жүруі емес, мәселе болмыстың не екендігінде және оның күнделікті сіздердің өмірлеріңізде практикалық философиядағы болмысты қалай түсінуге болатын. Мен көбіне соған мән беремін. Жалпы болмыс деп отырғанымыз оны былай бірден түсіне салу мүмкін емес. Бірақ қазір тұрмыстық тілде бір нәрсенің сипаты, бір нәрсенің бір суреттеу, әсіресе филологтар сіздер білесіздер, сипаттау, суреттеу, пайымдауда болмысы деп жүр. Мысалы, қазақ болмысы деп айтылады, қазақ болмысы деп айтылады, біресе халық болмысы. Мысалы, осы бір адамды айтып, мысалы, Шерхан Мұртазаның мынандай жазушылық болмысы деген секілді сөздерді қолданып атады. Яғни бұл деп отырғанымыз жаңағы айтқандай адамның шын мәні, іші, жалпы суть дейміз, мәннің толыққанды көрінісі, жан-жақтылығы осы болмыс арқылы деген ойменен қазір осы деп қолданылып жүр. Бірақ та жалпы енді болмысты философия тарихымен жүгіртіп өтетін болсақ, әдетімізге салып, онда мына жерде мен ежелгі үнді философиясына тоқталып кеткім келеді. Сол кезде жалпы үнділерде өте көп діни ұйымдар өте көп болды. Жалпы олар дінге қатты қарады және веда, яғни діндердің ілімдерін насихаттайтын арнайы өздің бағыттары болды және оның арнайы бағыттардың кітаптары болды. Ода қасиетті мәтіндер, тексттер болды. Сол жалпы ілімді веда деп атайды тағыны. Сол ведалардың тексттерін 4 ведаға бөледі. Ригведа, Адхарва веда, Яджур веда, Сама веда деп. Соның ішіндегі ең үлкені, мықтысы, ең ежелгісі осы Ригведа, мына неде презентацияда көрініп тұрғандай. Жалпы бұл жерде үнділер не істеп отыр? Әлем мен адам тұрақтылығының кепілі. Яғни сол кездің өзінде олар адам әлемнің бір мүшесі, әлем ол тұрақты. Яғни адам соған кепіл болады, оның тұрақты екені. Әлемнің болмысын осылай олар ашуға тырысқан. Жалпы олар абсолюттік ойыде, әрине бұл әлем өзі тұрақты бір дүние болатын болса, оның міндетті түрде иесі болу керек деген ойменен олар жаңағы өздерінің брахмандарын, яғни абсолюттік ақыл ой деп, осы соның иесі деп қабылдаған. Және әрине брахманды олар өлшенбейді, өзгермейді. Яғни бұның сипатына қарап, мына жердегі жазылып тұрған өздеріңізде пайымдап отырған боларсыздар деп ойлаймын. Ары қарай антик мәдениетіне келейік. Антик мәдениетінде мына Парменидтің мүсіні тұр. Яғни бұл осы болмысты алғаш енгізген адам ретінде философия тарихында қалып кеткен. Жалпы ол да үндістерге сәйкес келеді. Жалпы ойы нағыз болмыс ол ақыл оймен игерілетін болмыс дейді. Яғни болмыс деп кәдімгі шынайы дүниені, материалдық дүниені түсінуге де болатын шығар. Кейбіреулер солай да қабылдауы мүмкін да. Бірақ бұл жердегі Парменид оны керісінше ақыл оймен игерілетін болмыс ретінде айтып отыр. Және келесі бір өкіліміз Платон. Ол да осы антиканың өте керемет белді өкілдерінің бірі. Жалпы ол идеалдық әлем болмысын
ұсынады да, оны ашқанда феноменалды болмыс және метафеноменалды болмыс деп. Яғни біздің өзіміз сезінетін, түсінетін және түсіне алмайтын тылсым күштер, былайынша айтқан кезде. Мысалы алла тағала жаратушы ретінде біздің түсінетін де танымымызға сиятын, сыймайтын да жаратылыстар бар ғой. Мысалға біз мына құртта қандай жерде жүріп, осы жердің өзін зерттеп бітіре алмай жатырмыз. Қаншама планеталар, ол біздің астрологтардың танып кітапқа енгізген планеталардан бөлек біз әлі танымаған, микроскоптардың күші жетпейтін, пиксельдері жетпейтін қаншама планеталар бар. Қаншама, мысалы, не үшін адам космосқа ұшты? Осы нәрселердің барлығын тануға деген ұмтылыс оларды космосқа ұшырды. Басында космосқа әшейін бір барып келгеннің өзі, жердің ішінен шыққанның өзіне мәз болсақ, қазір енді сол спутниктардың арқасында қазіргі GPS-тарымыз бар, навигациялар барлығын біз қазіргі қарқынды даму осы тікелей космоспен байланысты болып отыр ғой. Соның барлығы айналып келгенде біздің метафеноменалды болмысқа байланысты өрбіп отыр. Енді мектептік неден, білімнен білесіздер, Левкип және Демокриттерді физикадан өткен боларсыздар. Олар осы атомның негізін салушылар және осы жаңағы болмысты олардың қалай түсінетіндігі туралы мына жерде жазылып отыр. Жалпы мына Аристотель келесі өкіл. Бұл өзі метафизиканы алғаш бастапқы ілімдер деп метафизиканы айтқан адам. Жалпы кімді? Аристотельдің осы метафизикасын Әл-Фараби бүткіл әлемге, дүние жүзіне түсіндіріп берді. Оған дейін екеуінің арасы 5 ғасырдай уақыт. Оған дейін кімді? Аристотельдің метафизикасын бірде-бір ғалым қолына ұстады, ашты қайып жауып қойды, түсінген жоқ. Яғни бірінші физика деп аударғандар болды, бірақ та дәл Әл-Фараби сияқты метафизикасын түсіндіріп жіктеп берген адам болған жоқ әлемде. Осында ойларыңызға ала жүріңіздер. Жалпы болмысты тану кімнің? Платонның 4 бөлігін, мына жерде өкінішке орай не көрінбей тұр. Слайдты өздеріңіз көрген кезде жүктеп алып Сириустан байқарсыздар. Мына жерде логикалық зерттеу, метафизикалық зерттеу деп Аристотельдің бөлімі бойынша бөліп қойғанбыз. Уақытқа байланысты мен ары қарай кете берейін. Келесі Платин және мына жерде Гегель. Гегельді ерекше, Гегельге сәл тоқталып кетейін. Гегель бұл жаңағы арамызда біздің тарихшылар да бар. Жалпы Гегель бұл тарих философиясына өте үлкен үлес қосқан, жалпы тарих философиясының негізін қалаған адам деп айта аламыз. Бұл кішкене бұның болмыс туралы ой түсінігі басқашалау. Ол субстанция деп қарастырады. Жалпы әр уақыттарда тарихи оқиғалар болып тұрады және сол тарихи оқиғаларды жүргізіп отыратын, соның себебі болады және соны жүргізіп отыратын бір тұлғалары болады. Ол соған сәйкестендіреді және осы жалпы әрбір жаңағы шынайы субъект болу үшін олар міндетті түрде осы кімнің? Гегельдің басты идеясы сол абсолюттік идеяға негізделу керек дейді. Сондықтан да мына жерде каузалдық деп отырғаныңыз себептік деп түсінсеңіздер болады. Яғни абсолюттік идея бұл осы Гегельдің өзінің фишкасы болып табылады. Ары қарай жалпы француз философтарына мысалы келтірдім. Жалпы орта ғасырда, антика дәуірінде космоцентристік болатын болса, орта ғасырда теоцентристік, яғни құдайға бағыныштылық, ары қарай жаңа дәуірлерде ғылыммен болмыс өлшеніп отырды. Жалпы француздар бұлар ағартушылық философияның негізін қалаушылар ретінде философия тарихында өздерінің ойып тұрып орындарын алады. Олар осы әлемдегі адам өмір сүруінің қажетті шарты ол табиғат дейді. Яғни адам табиғатта өмір сүреді, табиғаттан барлығын алады, сондықтан табиғат оның онтологиялық негізі болып табылады дейді. Жалпы бұл Спинозаныкін ерекшелеп қойдым ойын. Мен субстанцияны өзімен өзі өмір сүретін, яғни басқа нәрседен түзілетіндей, өзге затпен салыстыруға келмейтін нәрсе деп түсінемін дейді. Яғни субстанцияны басқа біз немен алмастыра алуымызға болады? Сонда ойлады, өзімен өзі өмір сүреді
деп деген жеріне келісе алмаймын, бірақ та басқа нәрседен түзеді, өзге затпен салыстыруға келмейді. Еш нәрсемен салыстыра алмайтын, өзімен өзі жеке бір үлкен жаратылыс субстанцияны осы абсолюттік бастау деп білемін деп отыр ғой Спиноза. Жалпы ары қарай Марксқа келейік. Карл Маркс бұл енді қоғамдық болмысқа келген сананы тұрмыс билейді деген Маркстың осы бір сөзі кәдімгідей бір қанатты сөзге айналып кетті. Себебі әрбір Маркстың айтуынша әрбір адамның өмір сүрген ортасына байланысты оның болмысы қалыптасады. Оның әлеуметтік өмір, оның антологиясын әрбір адам анықтап береді. Сондықтан да мен мысалы мына жерде қараусыз қалған балалардың суретін келтіріп отырмын. Яғни бұл балалардан сіз бір қандай да абсолюттік ақыл ой тағы басқаларын күте алмайсыз, өйткені олар сол өзінің отырған ортасына қарай жаңағы бейімделетінін, сол әлеуметтік орта оны анықтап беретін, және адам қанша сен санаңды тазалап алайын десең де сенің тұрмысың, күнделікті өмірің сенің санаңды жаулап алып, сені сол керісінше тұрмыс арқылы санаңды өрбітетініңді Карл Маркс дәлелдеп береді. Мына жерден де бір несі өтпей көрінбей қалып тұр. Мен Мартин Хайдеггер туралы сіздерге аудио жазба берем. Арнайы осы Мартин Хайдеггердің болмысы туралы сол жерден сіздер толығырақ мәлімет аласыздар ғой деп ойлаймын. Ал мен мына жерде уақыт жұмсап тоқталмай ақ қояйын. Жалпы осы болмысқа Сартр адам болмысына өте қатты көңіл бөледі. Мен бұл туралы жаңа аудиозаписымда беріп кетемін. Сонымен қатар постмодернизм бағытының қанша 11 минут сәл тоқталсам екен. Мартин Хайдеггер бұл өзі жаңа болмыс мәселесімен тікелей айналысқан осы современный философия дейміз, қазіргі заманғы философиядағы экзистенциализмнің негізін қалаушы деп айтсақ та болады. Осы экзистенциализм деп отырғанымыздың өзі өмір сүру философиясы былайша айтқан кезде. Сол осы болмыс туралы арнайы кітаптар жазды, және бұның фишкасы осы кімнің, Хайдеггердің осы болмыс. Яғни мына бір суреттен аңғарып тұрсыздар, яғни күнделікті адамдар нақты болып жатқан оқиғаға байланысты оқиғаға байланысты болмысты пайымдауы. Мысалы біз кездейсоқтық деп случайно кездестіріп қалдым, мысалы бұл бір кездейсоқ оқиға болды деп айтып жатамыз. Яғни мен мына жерде Кунг-фу панда деген мультфильм барлықтарыңыз көрген шығарсыздар. Сол жерден әдейі осыны келтіріп қойым. Случайности не случайно деп айтатын ақылды жаңағы тасбақаның осылай айтатын есіңіздерде бар шығар. Кездейсоқтық ешқашан да кездейсоқ емес дейді. Сондықтан бұл Хайдеггердің де осы болмыс туралы идеясына, жалпы соның ары қарайғы тәржімасына осы сәйкес келеді. Жалпы адам барлық болмыстың негізгі өзегі бола келе, ол барлық болмыстық оқиғалар сол адаммен әрине тікелей байланысты болады. Сондықтан өзіңнің өзіңде болуы, біреу үшін болу, ол бізде мысалға жай мына адам болмысы дегендегі беріліп тұрған факторларға әрқайсына өзіңізді қойып көріңізші. Өзіңмен өзің болу кезеңіңізді біреу үшін, мысалы үйде ата-ана, біз енді отбасында тұрғаннан кейін әрбір ана бала үшін, баласы ана үшін деген секілді, әке үшін, бауырлар үшін деген сияқты біреу үшін. Жалпы өзің үшін болу, өзі үшін болу. Қазақтан мынандай бір әдемі мақал бар: өзім дегенде өгіз қара күшің бар деп жатады. Ары қарай кетпесем, уақыт нетіп жатыр, қазір ютубқа сыймай қалады бұл. Келесі постмодернизм бағыттары. Жалпы бағыттар модернизм, постмодернизм, неомодернизм деген сияқты бағыттар өте көп осы 19-20 ғасырларда қалыптасып дамыды. Бұдағы басты мақсат, яғни ерекшелену. Өйткені жаңағы центризмдерде көп болып кетті. Осы 19-20 ғасыр центризммен толып тұр философия. Антропоцентризм, европоцентризм, логоцентризм, көріп тұрса этноцентризм толып жатқан, яғни бір ойға, бір түйінге орталықтандыру, барлық қалғандарын соған жинақтау сәнге айналды десек те болады философия тарихында. Дегенмен де мен модернизмге тоқтатып кетейін. Жаңашыл болу, ол не жаңа қазір инновация
деп жатырмыз, модернизмді ары қарайғы жалғасы. Қазір инновация өте қатты жаңашыл. Бұл не жаңашыл? Жалпы жаңашыл болу үшін ең бірінші ол зейінді аудару керек. Мәселен, нені қараңыз, суретті қараңыз, гитараның суреті пішінделген және пианиномен біріктірілген мынау ғимаратқа сіз кіріп бара жатырып не ойлауыңыз мүмкін? Сіз бұған кіріп бара жатырып, мен бір вокзалға кіріп бара жатырмын, мен немесе білмеймін, жаңа бір мектепке кіріп бара жатырмын деп, мектеп болғанда музыкалық мектеп емес, кәдімгі оқу, немесе бір білмеймін, бір заводқа кіріп бара жатырмын деп ойлай алмайсыз ғой. Осының мына ғимараттың пішінінің өзі осы ғимараттың болмысын беріп тұрады. Яғни бұл жерде бір музыкалық мектеп болуы мүмкін, музыкалық университет, өнер академиясы болуы мүмкін, бір сондай өнерге бағытталған мұражай болуы мүмкін. Мына ғимарат, яғни сіз ғимараттың түрінен ақ осыны аңғарасыз. Яғни модерннің түпкі бағыты, яғни осындай адамның зейінін аудару арқылы сол құндылықтарды тұрақты етіп, ұстап қалу, тұрақты етіп. Яғни мына бір жердегі Польшадағы мына бір үйге қараңыздар, біз үй деген кезде бірден көз алдымызға жаңағыдай сәулетті, былайша айтқанда тік тұрған үйлер елестетеміз ғой. Яғни мынау үйдің осындай болып арнайы салынуының өзі жаңағы бір өте қызықты және осы модерннан не береді, хабар береді. Жақсы, өте уақытымыз аз қалды. Жалпы бұл жерде идеалдар мен құндылықтарға да мән уақыт бөліну керек еді. Негізі әрине бұлардың әр нәрсені салып атқанда бір құндылықты, әрбір шығармашылық идеяның түбінде бір құндылық болатыны анық, шығармашылық идеяның. Сондықтан да мынау шығармашылық идеялардың барлығының түбіндегі құндылық сол жаңағы болмыстың абсолюттілігін, кепілділігін бере алады. Жақсы, рахмет.